Ә, катеттері он екі және төртке тең тікбұрышты үшбұрышқа іштей сылған, тік бұрышы ортақ болатын квадрат салынған о атырауға да сәлем так осы квадраттың қабырғасын табыңыз енді қараңыздар бізде мына үлкен катеті он екіге тең дейді мына кіші катеті төртке тең осының ішіне осылай квадрат салынған енді осы квадраттың қабырғасын табу керек дейді енді қараңыздар бұндай есептерде егер бір үшбұрыштың ішіне бұл тікбұрышты үшбұрышпен де келеді квадрат дұрыс үшбұрыштың ішіне де осы квадраттың ә, есебі келеді барлық есептерде ең тиімді жолы ол ұқсастық болады негізінде неге енді квадраттың қабырғасын x деп алайық мынау бізде x болсын ә, мынау квадрат болғаннан кейін бұл қабырға да иx болады ал енді қараңыздар мен не істеймін мен қазір мына үшбұрышты мына кішкентай үшбұрышты көріп тұрсыздар деп ойлаймын не істейміз мына үшбұрышпен ұқсастырамыз немесе бұл жерде ұқсастықты алудың бірнеше жолы бар қараңыздар мына кішкентай үшбұрышпен мына үшбұрышты алуға болады міне мына үшбұрышты немесе кішкентай үшбұрышпен үлкен үшбұрышты ұқсас қылуға болады немесе мына үшбұрышты үлкен үшбұрышпен ұқсас қылуға болады яғни бұл жерде үш үшбұрыш бар қайсысымен сіз алғыңыз келеді қатынас сонымен ала берсеңіз болады ешқандай айырмашылығы жоқ екен енді қараңыздар мен не істеймін мен енді бәрібір мен мысалға мынаны алайын деп тұрмын қараңыздар мына үшбұрышпен мына кішкентай үшбұрыш кішкентай болғанда орташа иә осымен үлкен үшбұрышты ұқсас қылып аламын енді мен әріппен белгілеп алайыншы қазір а б ц так мынау ә, д болсын мынау е болсын мынау ә, ф болсын мен үшбұрыш үшбұрыш а е д ны кімге ұқсас деп аламын үшбұрыш а б ға мінекей а едіні дны а б деген үшбұрышқа ұқсас деп аламын түсінікті деп ойлаймын енді не істейміз осы үшбұрышта бізде мынау гипотенуза туралы ештеңе жоқ ақпарат жоқ қараңыздар сондықтан гипотенузаны қатыстырудың мүлдем қатысы жоқ бізге мына екеуі белгілі болып тұр қазір міне осы екеуіне қатысты екі катетке қатысты шығарамыз қараңыздар мына жер икс енді квадрат болғаннан кейін мына жерде икс емес па д ондай болса а д не болады а д онда 12 екі минус икс болады ол түсінікті деп ойлаймын енді мен не істейміз менде мына екі катет бар көріп тұрсыздар ғой X, 12 он екі минус икс мен не істеймін мына а е деген үшбұрыштың а д деген катетін бөлемін үлкен үшбұрыштың осыған ұқсайтын катеті міне тұр мен A, мен d ны алсам қараңыздар мына жерде кіммен кім, кім келейін тұр A, мен с а с ға бөлемін тең болады мына е д деген катетті е д деген катетті кімге бөлеміз осыған е д ға ұқсап тұрған енді қараңыздар е д ма онда мына кім болады б ц болады көрдіңдер ма б с сәйкес әріптері де бір біріне сәйкес тұр б с ға бөлемін енді а деген ол бізде 12 екі минус екі деген көріп тұрсыздар ал а деген 12 екі есептің берілгені бойынша е д ол x ал б ол 4. деп оп оңай бір ғана немен қатынаспен тауып ала енді пропорция жасайтын болсақ 12 екі тең болады 48 сегіз азайтылған төрт 16 x тен 48, бұл жерден шығатыны х тен 3 екен. Яғни бізге де осын табу керегеді квадраттың қабырғасын жауабы ем ұсқасында.